Жақында көрерменге жол тартатын домалақ ана телехикаясы көңіл пернесін дөп басатыны анық деп ойлаймыз. Фильмде ақыл парасатымен көзге түскен домалақ ананың өнегелі өмірі қазақтың салт-дәстүрі. Атақты бай, аузы дуалы би Бәйдібек пен Нұрилланың қарым-қатынасы сипатталады. Бәйдібектің ел басқару ісінде Нұрилланың, яғни домалақ ананың үлесі мол. Кемеңгер әйел ерінің дұрыс шешім қабылдауына ықпал етіп отырған. Фильмде осы жайттар аса көркем суреттеледі. Домалақ ананың қымбатты көрермендер, дәл қазір жас кезін сомдаған актриса біздің Таңшолпанның төрінде қонаққа келіп отыр. Таныс болыңыздар, Арайлым Құсайынова. Қарсы алайық. Райлым, қош келіпсіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Кеше ғана біздің Таңшолпан бағдарламасында осы теле сериалдар туралы жақсы бір бейне материал болған. Сол кезде Арайлымның берген сұхбатын көріп, қандай әдемі қыз деп айтқан болатын. Бүгін бізде қонақта. Қош келдің. Бүгін біздің патша көңіл көрермен үшін тағы да бір керемет сұхбат болады. Қош келдіңіз, сүрге шығыңыз. Түрлетіңіз, жайғасыңыз. Ал Арайлым, ел арасында ақыл мен көзге түскен Нұрила домалақ ананың образын сомдау бағы бұйырыпты өзіңізге. Жалпы бұл тарихи тұлға екені белгілі, сондықтан үлкен жауапкершілік артылды өзіңізге. Жалпы қиын болған жоқ па? Қиындықтар болған жоқ енді, бірақ бұл менің алғашқы түскен сериалым болатын, сондықтан кішкене қобалжу болды. Алғашқы сериалыңыз? Алғашқы рөл, бірден басты рөл? Иә, алғашқы рөл, бірден басты рөл, сондай кішкене қобалжып сондай болды, бірақ қиындықтар да болды өз орнымен. Нұрила жалпы Бәйдібек бидің үшінші әйелі. Тарихта Бәйдібек бимен кездесу жайында бірнеше аңыз бар. Бірінде Нұрила Бәйдібек бидің күңі болыпты десет. Бір аңыздарға сай Бәйдібек би Түркістанға қазақтан шыққан сопының мәйтіне келу үшін арнайы келіп, сол жерде Нұриламен кезіккен дейді. Бірақ сіз түскен сериалдың оқиға желісі қалай өрбиді? Бұл сериалда енді спойлер болып қалады ау енді. Енді айтайын, негізі сценарий бойынша ол кісі жаңағы Нұрила суға бар жатқан кезде құдыққа құлап түседі. Сол кезде Бәйдібек би жаңағы көріп құтқар болады. Сөйтіп жаңағы Нұриланың қазір нақты есімде болмай тұр. Менің ойымша әкесі ау деймін түсінде жаңағы қызымның білегінен кім ұстайды, сол жаңағы жары болады деген. Сөйтіп Бәйдібек би жаңағы құдықтан құтқарар кезде жаңағы білегінен ұстап құтқарып алады, сөйтіп екеуі қосылады. Тамаша. Ал енді түсірілім жұмыстарына келсек, жалпы еліміздің қай өңірінде жүргізілді түсірілім жұмыстары? Шымкент жақта, Шымкент қаласының Қасқасу деген жерінде, ауылдық жерде түсірілді. Табиғаты енді керемет, айта алмаймын, өте сондай. Съемка барысы екі аптадай болды, жалпы сериал екі ақ сериядан тұрады, сондықтан екі апта түсірдік. Екі апта ішінде түсіріліп біткен сериал, иә? Ал дәл қазір міне режиссерларымыз түсірілім барысынан үзінділерді көрсетіп жатыр. Тамаша. Жалпы Арайлым, әріптестеріңіз жайында айтып өтсеңіз. Сериалдағы әріптесім Асхат Тишибаев деген актер. Ол кісінің енді опыты бар. Кәсіби актер болмаса да, жаңа тәжірибесі бар. Көмектесіп тұрды, жаңағы кеңестерін айтып, сондай болды енді. Бұның режиссерлары жайында, шығармашылық топ жайында айтып өтсеңіз. Шығармашылық топ режиссерін Батырхан Дәуренбеков деген кісі. Шығармашылық топта жақсы, бірден келе салып үйреніп кеттім. Сондай ашық, жарқын кісілер болды. Нұриланың ата әжесі жайында айтып өтсеңіз. Ата әжесі жалпы Нұрила жас кезінде, кішкентай кезінен жаңағы ата анасынан айырылған. Әкесі жаңағы соғысқа барып қайтып оралмаған. Ал анасы жаңағы жылан шағып сөйтіп қайтыс болады. Сөйтіп Нұрила апамыз жаңағы ата әжесінің қолында өседі. Түркістандық Мақтым Қожа жаңағы кісінің қолында өседі.
19 жасына дейін 19 жасында енді тұрмысқа шығып кетеді. Түсірілім барысындағы қызықтарға тоқталсақ, қандай да бір қызықтар орын алған шығар енді? Қызықтар көп болды. Қызықтар көп болды. Енді қазір дәл қазір есіме түсіп тұрғаны ол жаңа құдық сахнасы. Иә. Құдыққа түсетін сахна болды. 2 метрлік құдық болды. Сөйтіп жаңағы түсу керек болды ішіне. Енді құлайтын сахна болды. Абайсызда құлап кетуім керек болды. Сөйтіп басында каскадер болады деп айтқан, аяқ астынан ол жоқ болды. Сөйтіп өзім түсесің деді. Барынша қорқсам да түр бермедім. Сөйтіп өзім түстім. Астында құдықтың астында 2 метрлік құдық, сол астында адам күтіп тұрды. Қағып алып, көтеріп, мен түскен кезде көтеріп тұратын. Сондай кез болды. Кәдімде басыммен құладым. Кішкене қорқынышты болды. Бірақ 2-3 дубльмен түсіріп тастадық. Сондай сахна болды. Батыл екенсіз кәдімгідей. Домалақ ана құсап, иә, ақылды, батыл. Негізі домалақ ана 19 жасында күйеуге шыққан ғой. Сіз қазір неше дейсіз? 24 деймін. 24. Бірақ 19-ға көрінесіз. Жалпы тағы да одан басқа қандай қызықтар болды? Басқа қызықтар... Ауа райына байланысты ешқандай қиындықтар болған жоқ па? Болды. Басында болды, қатты байқалған жоқ негізі. Басында келген кезде ауылдық жерде жаңағы жаңбыр жауды. Сөйтіп жел соғып, жаңбыр жауып, жаңағы топырақ езіліп, киіз үйлер салынған тіктілген жерлерде жаңағы балшық болып сондай болды. Бірінші күні жаңағы бірінші сахнамызды түсіретін кезде жел соғып, менің шашым ұшып, костюмдарым бәрі бүйтіп ұшып, сөйтіп түсіре алмай қойған болатынбыз. Бірақ бірнеше күннің ішінде күн ысып, ауа райы жақсы болып кетті, сонымен түсірілім тоқталмай аяғына дейін өтті. Жаңа ғана міне көрермендерімізбен үзінді көрген едік сериалдан. Жалпы костюм деп отырсыз, декорация, костюм жағы өзіме өте ұнады. Өзіңіз қандай баға бересіз? Баға дейсіз бе? Ұнады ма костюмді? Ұнады, иә, әрине ұнады. Костюм жағы. Декорация да, әшекей, сырға дегендер өте әдемі екен. Өте әдемі, шынымен де, ұнады. Енді не айта аламын? Баға бере алмаймын енді нақты. Жарайды, түсінікті. Жалпы арайлым, өзіңіздің киноға келуіңіз жайында айта өтсеңіз. Бірінші киноң дейсіз сериалым. Иә, бірінші сериалым. Карантин енді-енді жұмсарып бастаған кезі. Жаңағы ол кезде 4-ші курс студентімін. Жаңағы Темірбек Жүргенов атындағы академияның 4-ші курс студентімін. Әлі ешқайда түсіп көрген жоқ, ондай рөлдерім болған жоқ. Қашан түседі екем деген жаңағы арманым, ойым сол кезде мазалап. Енді сөйтіп бір күні WhatsApp-тан жаңағы біреу жазады. Осылай-осылай видеоңызды жіберіңіз. Біз сізді басты рөлге қарастырып жатырмыз деп видео пробаны түсіріп жібердім. Бірден сөйтіп сондай жауап келді. Иә, сіз өттіңіз, болды деген сияқты. Мен енді кішкене сасып қалдым, бірден сөйтіп жауап бергеніне. Әдетте ондай үйтіп жауап бермейді негізі кастинг директорлар. Айлап сөйтіп видео жіберіп отырасың, сондай болады. Бірден жауап берді, содан кейін съемка енді Шымкент қаласында болады деді. Ал енді бәріміз білеміз, негізі кино сериалдардың көбісі бәрі Алматы қаласында өтеді. Шымкент дегеннен кейін кішкене қорқып кеттім енді. Мен енді шет жаққа жаңағы шығып көрмегем, Шымкент жақта ешбір туысым жоқ, танысым жоқ деген сияқты. Сөйтіп енді біраз ойландым, барайын ба, бармайын ба деп. Сосын жаңағы анам үйде отырып бар деп сондай кеңесін айтты. Уф деп жиналып бардым. Солай. Өкінген жоқпын енді. Тамаша, бәрекелді. Арайлым, өзіңізге дейін осы студиямызда біз Жұмабек Тәшеновтың рөлін сомдаған Төлеубек Қоңбай ағамызды шақырған едік. Қаныш Сәтпаевтың рөлін сомдаған актерларды шақырдық. Ол кісілер әлі де сол ойнаған кейіпкерлердің болмысынан шыға алмай жүрміз дейді. Өзіңізші? Жоқ, менде ондай жоқ. Әзірге жоқ, болған жоқ негізі. Білмеймін енді бастапқы, жаңағы түсірілімнен кейін бастапқы бір 2 апта болмаса, қазір енді съемканы біткеніне 8-9 ай болып қалды, сондықтан қазір ондай жоқ. Қалай дайындалдыңызды жалпы осы рөлге?
Жалпы домалақ ана жайлы естуім бар, бірақ нақты бір ақпарат сондай білген жоқпын. Бірден Google-ды ашып, жаңағы теріп, бүкіл жаңағы аңыз әңгімелерді оқып, барынша деректер оқып, жаңағы видеоларын қарап, сөйтіп таныстым домалақ анамыздың тарихымен. Зерттеу барысы енді актерлық жағынан бір қиындық болды деп айта алмаймын, өйткені енді домалақ ана жағы нақты осындай болған деген енді жаңа қалыптасып қалған ой жоқ. Барынша өзім тырыстым өзімнен шығаруға сол қасиеттерді, жағы ақылдылығын, парасаттылығын. Тарихи тұлға ғой, үлкен ықпалды, беделді кісі. Жалпы осы рөлді сомдап өзіңізге не түйдіңіз, қандай әсер алдыңыз? Қандай әсер? Жалпы әйел адамның қандай болу керектігін үйретті. Өте сондай көреген, жаңағы мудрый дейді ғой. Сондай кісі болған. Сол қасиеттерге баулды. Шынмен де, иә. Арайлым, көп рахмет сізге бүгін студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сұрақтарыма жауап бергеніңіз үшін. Әлде шығармашылық табыс тілеймін сізге. Рахмет. Бағыңыз жана берсін. Көп рахмет. Көп рахмет.